Уралда жас спортшыларға арналған мектеп-интернат кешенің құрылысы жүріп жатыр. 250 балаға есептелген кешен жанынан 150 орындық жатақана да бой көтереді. Келешекте бұл тәрбие ошағына 7-11 сынып аралығындағы спортқа дарынды балалар қабылданады. Жаңа кешенде олар спорттың бірнеше түрі бойынша жаттығу жасай алады. Қазір облыс орталығындағы мектеп-интернатта 240 бала оқиды. Олардың арасында ұлттық құрама сапында өнер көрсетіп жүргендер де баршылық. Алайда ескі ғимарат ешбір талапқа сай келмегендіктен жеткіншектер жалға алынған спорт залдарында жаттығу жасап жүр. Ал типті үлгідегі жаңа нысанды мердігерлер белгіленген мерзімнен бұрын тапсырамыз деп сендіріп отыр. Айта кету керек, аймақта спорт нысандары көптеп салынуда. Мәселен, қазір қалада жергілікті бюджет есебінен 10 көп бейінді спорт алаңы мен балалар ойын алаңдарының құрылысы жүріп жатыр. Сонымен қатар өңірде бұқаралық спортты дамыту мақсатында спорт алаңдары мен стрит воркауттар көптеп салынуда. Планируется сдача в 2019 году. Нысанды келер жылдың күзінде тапсырамыз деп жоспарлап отырмыз. Құрылыс жұмыстарында еш іркіліс жоқ, тіпті мерзімінен бұрын орындап келеміз. Сондықтан тапсырыс беруші тарапынан да ешқандай мәселе туындаған жоқ. Жоба құны 1 миллиард 300 миллион теңге шамасында. Қазіргі таңда нысан құрылысы 30%-ға орындалды. 12 спорт түрлері бізде, бұл деген әрине біз приоритет спорт түрлері, бұл стрельба из лука, шорт-трек, еркін күрес қыздардың арасында. Оған қоса әрине дзюдом, және есу, байдарка мен каноэмен есу, академиялық есу, осы спорт түрлері.